Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa la aqibatu lil muttaqin wa salatu wa salamu ala rasulina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Assalamu alaikum. Құрметті көрермендер, бүгінде Алла қаласа осы салафия сабағымызды жалғастыратын боламыз. Бұл Рамазан Будидің кітабында жалпы бір ислам тарихындағы болған көптеген өзгерістер, Құранды, сүннетті түсінуде бір қағидалардың шығу тарихына көп үңілетін боламыз. Жалпы бұл кітаптың өткен сабақтарымыз айтқан болатынбыз. Мынау жат түрлі пікірлердің тоғысуы, мынау көбінесе ислам әлемінде сырттан келіп жатқан көптеген пікірлердің исламды бұрмалаушылыққа апаруында әсері көп болды. Сол себептен осы ғұламалар бұл исламды сол пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның заманындағы пікірді және пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи уассаламнан кейінгі болған сахабалардың пікірін біздерге жол қылып, біздің заманымызға шейін таза күйінде сақтап қалуға көптеген еңбек сіңірген ғұламалардың болғанын айтады. Жалпы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам өткен сабағымыз айтқан болатынбыз, өзінің заманындағы адамдарды хайрия, яғни ілім жағынан да, ғылым жағынан да, тазалық жағынан да, жүрек тазалығынан да бір артықшылығы болғанын айтқан болатын. Бірақ ол артықшылық жалпы сол заманда өмір сүрген барлық адамға бірдей айтылған емес. Ол айтылған ерекшелік бір сол адамдардың ішіндегі бір топтарға айтылған болатын. Және де пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның айтқан хадисі бар. Өзінен кейінгі замандар, кейінгі замандар өзінің алдыңғы заманнан қарағанда жаман болады деп айтады. Бірақ ол жаман деген сипат жалпы барлық адамдарға жаман екені емес. Сол топтардың ішінде жалпы пікірдің, ойдың ұзақтайтыны пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның кезіндегі заманнан ұзақтаған сайын пікірдің алшақтап бұрмалауға және өзгеріске енетіндігі айтылған болатын. Жалпы біздер бүгінде топтарымыздың, жамағаттарымыздың арасында өздерін түрлі атаулармен атап, сәләфиямыз, біз сахабалардың кезіндегі сахабалардың, табииндердің ұстанымымыз, солардың кезіндегі таза пікірді ұстанамыз деп өздерін соларға жаттастырғысы келгенін білеміз. Бірақ ол жаттастыру қаншалықты дұрыс, бұрыстығын біз осы кітаптан ерекшелеп түсінуімізге болады. Бұлай дейтіміз, пайғамбарымыз Мұхаммад Мұстафа саллаллаху алейхи уассалам заманда өмір сүрген адамдар заманға сай өздері өмірлерінде, салттарында, дәстүрлерінде көптеген өзгерістер енгізгенін айтып кеткен болатын біз. Яғни пайғамбарымыз Мұхаммад Мұстафа саллаллаху алейхи уассаламның заманынан кейін Құран түсіну, сүннетті түсінуде бір ғалымдар, сол кездегі адамдар бір өздері жаңа доктринаны қолға алды. Ол доктрина дейтіміз пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам заманында Құранды, сүннетті түсінуді, тәпсірлеуде бір қағидалар қойды. Өйткені бұл қағидалар еріксіз, бұл енді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның заманында, пайғамбарымыздың заманындағы адамдар бұл доктриналарға қатты мұқтаж болған жоқ. Өйткені пайғамбарымыз қасында жүрді, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам түсіндіріп отырды. Бірақ пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам өмірден өткеннен кейін табииндердің заманында біздер пікірмен осы пікірмен ижтихад, пікірмен хадис іліміндегі көптеген тоғысып, бұлар бір-біріне қарсы пікір айтқандарын және де осы пікір таластың арқасында көптеген ғылыми зерттеулер ортада туындағанын білеміз. Бұл зерттеулердің нәтижесінде бір доктринаның қалыптасуы, яғни доктрина ижтихад деп айтылады. Бұл ижтихадта имам Шафии бастаған Құранды және сүннетті түсіну, тәпсірлеу, хадис қағидалары қолға алынды. Бұл ғылымды көбінесе усулі фиқ деп айтады, және усулі тәфсир, усулі қаидатыл тәфсир нусус деп айтылады. Тәпсірді тәпсірлеудегі қағидалар және усулі фиқ ережелері, үкім шығару қағидалары ортаға қалыптасып, біз бүгінде білетін 4 мазхаб, Ханафи, Малики, Шафиғи, Малики және Хамбали мазхабтары негізінде, осы қағидалар негізінде мазхабтарының ережелерін құру арқылы бір медреселердің базасын, яғни негізін қалыптастырған болатын. Яғни бұл қалыптасу бір күнде болған жоқ, сол замандарда қалыптасып, бүгінгі күнге дейін жалғасып, түрлі бұрмалаулардан, түрлі жат ағымдардың пікірлерін туындаған болатын. Бұл доктриналар бір-бірін басқалардың ерекше көріп, басқалардың қателесті, адасты деу өте дұрыс емес. Рамазан Бутиде айтады өзінің кітабында, жалпы біз басқалардан артықпыз, біз басқалардан ерекшеміз дейтіндер бұдан
бұндай бір пікір жоқ. Бірақ осы бір шеңбердің сыртынан шығу, осы шеңберден артық өзін пікір жүгіргізу немесе басқадай ауытқуларды жасауды бұл исламға және шариғатқа жасалған қастандық, дінімізге жасалған қастандық болып есептеледі. Сол үшін адамдар бұл қағидалардың шеңберінен шықпауға барынша үлесін қосып, жұмысын істеу керек. Дініміз сол заманнан бастап бір ағаш секілді бой көтеріліп, үлкен жуандап, бұл ілімді осы шеңбердің аясында үлкен еңбек жасалғандығы белгілі. Бұнда да әлбетте кітабымыз, сүннетіміз бір, одан көптеген нелер, бұрмалаушылықтар жолмайды. Жалпы осы жалпы айтылған қағида, жалпы айтылған сипат осы доктринаның негізінде осы 4 мазхабтың айналасында жұмыс жасайды. Яғни бұл жерде кітаптың жалғастыратын болсақ, бұл кіріспен айтылатын болсақ, яғни әлбетте бұл жерде біз біреуді кінәлап, біреулерді адастырып, біреулер қараңғылыққа батқан деп айтпаймыз. Ижтихад мәселесінде бір есік ашылды, үлкен бір есік ашылды. Ол есікте әлбетте осы талаптарды орындаған кезде адам сол есіктің табалдырығын аттаған кезде бойында қасиеттер болу керек. Ол қасиеттер араб тілінің бұрмаланбаған, таза, сол кездегі бүкіл қағида ережелерін сақтап, тіл тазалығын сақтауы, араб тілін ерекше білуі, Құранды толық түсініп, оның алдыңғы тәпсірленген бүкіл ғұламалардың еңбектерімен таныс болуы, және де басқа да ерекшеліктер арқылы осы есіктің қақпасынан кіріп, ары қарай еңбек етулеріне көптеген мүмкіндік туындайды. Әлбетте бұл ижтихад пікіріне кіргеннен кейін бұл жерде адамдардың пікірінде жалпы ойында не істеліну керек, басқалардан өзін ерекше көріп, басқалардың еңбегін сыйламай қою бұл жолда ұсталмайды. Яғни бір адам қателесетін болса, ол осы пікірде қателесіп, осы жерлерде осы ойды өрбітуде, осы қағидаларды ұстанған кезде ой жаңылыс шығатын болса, ол бір сауапқа ие болады. Егер ол дұрыс ижтихад жасап, патуасында дұрыс шешім қабылдаған болса, яғни осы қағидаға сүйене отырып бір дұрыс шешім қабылдаған болса, ол 2 сауапқа ие болады. Онда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам өзінің сөзінде түсіндіріп кетті. Юкрамул ауал бил ажрил вахид ва тани би ажрин кама ахбараху Мустафа алейхиссалату вассалам деп мынау кітапта келтіріледі. Яғни сауап тапқан адам, дұрыс шешім қабылдаған адам 2 сауап, дұрыс шешім қабылдамаған адам 1 сауапқа ие болады дейді. Сол үшін де біздер жалпы осы кітаптан түсінгеніміз, сәләфилік бағытының жалпы білеміз, олардың сәләфилік жалпы ағымдар осы қағидалар негізінде бір ижтихад ойын ұстанғысы келеді, бірақ ижтихадтың ойының осы доктринаның өзінде ол базовый деп айтылады, басында қойылған қағида, сол қағида негізінде көптеген ұстанымдары бар. Ол қағидадан айнуға болмайды. Басында қолданған ереже, кейінгі басқа мәселелерде де сол ереженіңіздің негізінде ұстануы керектігі айтылады. Яғни осы доктриналардың өзінің қағидаларын бұзып отырып, өзінің ішінде ерекше мынау ғана дұрыс, мыналарды бұрыс деп бұзу, бұл қағидаларды, бұл еңбектерді сыйламаған болып есептелетіндігін айтып өтеді. Және ол шынында да бір жаңашылдық, бұл әдістеме пайғамбарымыздың да саллаллаху алейхи уассалам заманындағы сахабалардың да, табииндердің де заманында болмаған айтылады. Сол себептен бұл қазіргі өзін сәләфиямыз деп ұстанып жүрген бауырларымыздың доктринаға ешқандай қатысы болмағандығын білдіреді. Жалпы тек қана сәләфия бағыты емес, бұл жерде көптеген жат пиғылды, жат түсінікті, жат әрекеттерімен осы қағидаларды бұзушылықтарға апарады. Сол қағидалардың туындауы жалпы қандай болады және ерекшеліктері қандай? Сол ерекшеліктерге өте қатты тоқтауымыз керек, өйткені көптеген қағидалардың бұзылатыны және де сол қағидалар қай жерден негізгі бұзылатындығы турасында тоқтауымыз керек. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламдағы замандағы сахабалардың біздер бір үлкен қасиеттер болды. Ол қасиеттері біріншісі араб тілінің сақталуы. Бұл араб тілінің бұрмалаусыз, ешқандай бір сырттағы факторлардың әсер етпей, таза өзінің салихалық түрі дейді. Салихалық дегені тұнық, ешқандай бүлінбеушілік. Өйткені пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның заманындағы сахабалардың исламға шақыру әдістемесі бөлек болды.
Ал мынау кейінгі сахабалардың, кейінгі табииндердің заманындағы кейінгі ислам әлемінің өзгергендегі түсіндіру әдістемелері басқаша болғанын білеміз. Бұның да ерекшеліктері бар, бұның да өзінің айтып кететін ерекшеліктері бар. Сол себептен де бұл жердегі екі әдістемені тоғыстырып, ортадан бір жаңа әдістемелердің туындауы да, бір қағидалардың туындауы да біздің заманымызда бізге қолайлы, және біздің заманымызда біздерге осы ережелерден ұстанбасақ адаспайтынымызды білуге болатын бір таразы ретінде қарауымызға болады. Жалпы бұл ерекшеліктер, біріншісі айтып кеттік, жаңағы араб тілінің таза сақталып, сырттан шет тілдердің бұрмалауынсыз кірме сөздердің болмауы, және де исламның түсінуі тазалығы. Яғни ислам түсіну тазалығы дегеніміз пайғамбарымыздың қасында жүрген сахабалардың имани, рухани халінің осы бір тазалығы, олардың еңбектері жасаған бір таразы амалдарындағы тараздары, осы таразы біздің заманымызда сол тараздың, сол шеңбердің, сол қағидалардың шеңберінде жүруіміз біздерді исламның таза түсінігінде сақтап қалатын анық. Сол себептен де біздерде осы үкім шығарған уақытта, патуа берген уақытта біздер осы қағидалардың негізінде ұстана отырып, осы қағидаларға сүйене отырып, көптеген патуалардың шығуын білеміз. Енді біздер факторлар бар, әлбетте бұл факторларға да тоқтап өтетін боламыз, бұларды ескермесек болмайды. Ислам әлемі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салламның заманындағыдай бір шеңбері осы тек қана Хижаз өңірінде болған жоқ. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салламнан кейін Шам өлкелері, жаңағы араб мемлекеттері, Рим, жаңағы парсы мемлекеттері сияқты Индияға да жеткендігін білеміз. Қытай мемлекеттеріне исламның таралған білеміз. Осындай мәдениеттердің тоғысуының нәтижесінде исламға көптеген жаңа пікірлер келе бастады. Жаңа ойлар, жаңа технологиялар, жаңа ғылымдар, жаңа белестерге қол жете бастады. Бұл белестерді игеру үшін де жаңа ғылымдардың, жаңа мүмкіндіктердің есігі ашылды. Бұл мүмкіндіктердің есігі ашылған сайын талаптардың да кеңейіп, көптеген пікір таластары да болған білеміз. Сол себептен осы бір баспалдақтан көтеріліп табалдырықтың алдына аттағаннан кейін де бұларды бір жаққа қарай сырт бастауға болған жоқ. Ал енді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салламның заманындағы сахабалардың әдісін бойынша көбінесе сахабалар өздерінде пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи ва салламның сұраған уақытта бір өзінің ережелері мен шектеулері болды. Сол шектеулер мен ережелер жалпы ислам әлеміндегі осы өзгерістердің нәтижесінде үкім шығару әдістемелерінің қаншалықты дамығанын және оларға қалай осы қағидаларды ұстана отырып, осы шеңберлерден діннен және де жалпы қағидаларды бұзбаудың ережелерін ұстанып қалуды қаншалықты қиын және оны қалай доктрина осыны бір негізге алғанын келесі сабақтарымызда өтетін боламыз. Алла қаласа, келесі кездескенше Алла Тағала күндерімізді нұрлы етсін, амандыққа, саулыққа жетіп, сол пәндеріміз әрмен қарай кеңінен түсіндірілуді Алла Тағала баршамызға нәсіп еткен болсын. Уахир дауана, алхамдулиллахи раббил аламин, бирахматика я архамар рахимин.